Биыл 22-ші рет жолға шыққан Жайық-Орал экологиялық туристік экспедициясы мәреге жетті. Отандық және ресейлік мамандар Жайық өзені бойындағы елді мекендердің тұрғындарымен кездесіп, өзеннің экожүйесін сақтау мәселесін талқылады. Толығырақ тілші тарқатады. Табиғат тіршіліктің құт берекесі, ал оны қорғау, аялау, күллі адамзат парызы. Қазір әлемде табиғи ресурстарды ысырап қылмай, тиімді пайдаланудың сан түрлі амал-тәсілдері қолданылуда. Бастысы қоршаған ортаға мейлінше зиян келтірмеу. Индер ауданында өткен дөңгелек үстелде алдымен жергілікті мамандар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында табиғатты қорғауға бағытталған іс-шараларға тоқталды. Содан соң негізгі мәселе Жайық өзенінің бүгінгі жай-күйін талқыға салды. Ресей оқымысы Палацкий 18-ші ғасырда Жайық өзенінің Оралдан Гуреевке дейінгі аралығын жазған кезде 49 арна көлшік болғандығын айтса, қазір 10 шақтысы ғана қалған. Егер жағдай осылай жалғаса берсе, өзеннің келешегі бұлыңғыр. В этом году вообще воды у нас, можно сказать, не было. Биыл бізде су мүлдем болған жоқ деуге болады. Шағын көлдер құрғап бітті. Жайықтың жағасында өздеріңіз көргендей ағаштар қурап жатыр. Бұл бағытта бірлесе жұмыс істеуіміз керек. Ұзындығы 2000 шақырымнан асатын Жайық бойында 5 миллионнан астам халық тұрады. Жуырда көшлес қос мемлекет арасында келісімге қол қойылып, өзеннің экологиялық жағдайын жақсартуға маңызды қадам жасалған болатын. Енді экспедиция қорытындысына сай ұсынылған тиімді жобаларды іске асыру қажет, дейді экспедиция мүшелері. Так как у нас на территории нашей области. Біздің аумақта қарашығанақ кен орны бар. Олар табиғат анаға тигізген зардап үшін айыппұл төлеп отыр. Осы қаржы біздің комиссияға түсу қажет деп ойлаймын. Өйткені өзен тағдырын шешу үшін ең алдымен қомақты қаржы керек. Одна из, наверное, самых основных. Маңызды мәселелердің бірі өнеркәсіптік кешендердің Жайық өзенін ластауы. Біз өзен бойымен жүзіп өткенде көптеген экологиялық зардапты көзімізбен көрдік. Көп түкірсек көл, экология мәселесін шешуге кез келген адам үлес қоса алады және өз ісімен өзгеге өнеге болады. Экспедиция мүшелері жолшыбай бірнеше рет таза жағалау акциясын өткізіп, өзен маңайын қоқыс қолаңнан тазартты. Мне кажется, что убирать мусор с берегов – это очень важно. Өзендердің жағалауын тазарту кез келгеннің қолынан келетініз. Сондықтан әрдайым қоршаған ортаны таза ұстағанымыз абзал. Сонда өзгелер үлгі алады. Индерліктер экспедиция мүшелерін ауылдан 15 шақырым қашықтықта орналасқан тұзды көлге бастап барды. Мамандардың айтуынша, мұндай шипалы әрі киелі өлке Латын Америкасында ғана бар. Болашақта тұзды көлді туристік аймаққа айналдыру жоспарлануда. Осы облысымыздың бір үлкен бір мақтаныш аумақтарының бірі. Бұл қалымдарында айтуы бойынша бұл үлкен емдік қасиеттері бар. Қазіргі таңда жол құрылысы басталды. Келесі жылы аяқталған соң бұл жерде жаңа инженерлік коммуникацияларды жеткізіп, кәсіпкерлерге жаңа демалыс сауықтыру нысандарын салуды жоспарлануда. Тұзды көлдегі құрылыс рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған ауқымды жобалардың бірі. Экспедиция барысында туристер көне қалашық пен қасиетті нысандарды аралап, тарихи мәдени құндылықтармен танысты. Те предложения, которые сейчас ученые обрабатывают, мы их обязательно обнародуем. Біздің басты талап комиссия жұмыс жасау керек. Оқымыстылардың ұсыныстары назардан тыс қалмауы тиіс. Ең негізгісі бүкіл жұмысты бір жүйеге келтіру қажет. Жайықтың экологиялық жағдайын экожүйе деп қарастыра отырып, барлық құрылымдарды ортақ іске жұмылдыру керек. Жайықтың қазіргі ахуалына алаңдаған Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымы өкілдері де халықаралық экспедицияға қолдау көрсетті. Она имеет и свою специфику, которая отражается на безопасности. Біз екелдің өзен тағдырына қатысты нақты әрекетті жасаған қалаймыз. Өзенің су қоры мен балығының азайып бара жатқаны алаңдатады әрине. Жайықтың жолаушылары қатынасына да әсері мол. Осы өзен арқылы байланысып отырған елді мекендер бар екендігін көрдік. Жайық Орал экспедициясы экологиялық мәселелерді шешумен қатар қос мемлекеттің достығына оң ықпал еткені сөзсіз, дейді экспедиция мүшелері. Екебан Самадияров, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.